келер жылы еуропалық валютаға 20 жыл толады. Осыған орай Франкфуртер басылымының тілшілері Алгемайне Александр Армбрустер мен Никлас Забои еуроның нығаюы қаншалықты мүмкін екендігіне тоқталыпты. Екінші жаһан соғысынан кейін бұл ақша түрі кез келген ұлттық валютадан да маңызды саналады. Тіпті еуро аймаққа кірмейтін мемлекеттердің өздері де кейде еуроны баламалы төлем құралы ретінде пайдаланып жатады. Бірақ оны доллармен салыстыруға әлі ерте. Мұнай доллармен сатылады. Әрі дүние жүзіндегі қаржы айналымының шамамен 60% дәл осы валютамен есептеледі. Оңтүстік Корея, Канада, Жапония мен Австралия өз экспортының 80%-нан астамын ақш долларымен есептеседі. Ал әлемнің орталық банктері өздерінің валюталық резервін долларда сақтайды, дейді экономист Гита Гопинат. Еуропалық саясатшылар да еуроның тәуелсіз болуы үшін күш салып жүр. Осы валютаны нығайту керектігіне Еурокомиссия төрағасы Жан-Клод Юнкер де тоқталып, Еуроодақ өз импортының 80%-ын, бұл жылына шамамен 300 миллиард еуро, доллармен төлейтіні ақылға сыйымсыз нәрсе. Ал импорттың 2% ғана ақшқа тиесілі, дейді. Валютаның қаншалықты маңызды екендігін энергетикалық сектордан аңғаруға болады. Себебі күллі Еуроодақ елдері қуат көздерін сырттан сатып алады. Теориялық тұрғыда еуропалықтар қуат тасымалы келісімшарттары еуромен жасалуын талап ете алады. Алайда бұл үшін барлық еріктілерге қол жетімді әрі ауқымды қаржы нарығын құру керек. Әрі бұл салаға шетелдіктердің де қатысуына мүмкіндік берілгені дұрыс, дейді авторлар. Дүние жүзі бойынша өзіне қол жұмсаған қыз келіншектердің 1/3-і Үндістан тұрғындары екен. BBC телеарнасы бұл келеңсіз құбылыстың түп төркініне үңілуге тырысыпты. Арна тілшілері Дивия Ария мен Пуджа Хабрия медициналық Ланкет журналының мәліметтерін алға тосады. Осы дерекке сүйенсек, соңғы 10 жылда өмірден баз кешіп өзін өлтірмек болған үнділік қыз келіншектердің саны біраз төмендеген. Бұған дейінгі жағдай мүлдем басқаша болыпты. Үндістан әйелдер арасындағы суицидті азайтты, бірақ бұл жұмыстардың қарқыны әлі баяу. Орташа есеппен әлем бойынша 100 мың әйелдің жетеуі өзіне қол жұмсайды. Бірақ Үндістанда бұл көрсеткіш 2 есеге көп. 100 мың адамға 15 әйелден келеді, дейді зерттеушілер тобының жетекшісі Ракхи Дандона. Өз еркімен өмірмен қош айтысқан үнділік қыз келіншектердің 71%-ның жасы 15-39 жас аралығында. Олардың көбісі отбасылы жандар. Мұндай келеңсіз құбылыстың себебін мамандар жастайынан тұрмысқа шығу, есеппен некеге отыру, ерте ана атану, әлеуметтік жағдайының төмендігі, зорлықтың құрбанына айналу, экономикалық тәуелділік және депрессиямен байланыстырады. Өзін өлтірудің алдын алу орталығының негізін қалаған доктор Лакшми Виджая Кумардың ойынша, жағдайдың асқынуына психологиялық қиындықтар себеп. Баяндама авторлары үндістандық штаттар арасында өз өмірін қиған әйелдердің статистикасында айырмашылық бар екендігіне тоқталады. Әсіресе оңтүстіктегі Тамилнат пен Карнатака штаттарындағы жағдай ушығып тұр. Бірақ бұл өлкедегі әйел затының әлеуметтік экономикалық жағдайы елдің басқа өңірлерімен салыстырғанда көш ілгері. Штаттағы қыз келіншектер үміті ақталмағасын тау шағылып ақыры осындай қаламға барады, дейді доктор. Жасанды интеллектінің көмегімен су тасқынының да алдын алуға болады екен. Scientific American басылымы төтенше жағдайлар жөніндегі ақш федералды агенттігінің бұрынғы басшысы Крейг Фьюгейттің стартапы туралы жазыпты. Жаңа жүйе елді мекендерде болуы мүмкін су тасқынын 5 күн бұрын анықтайды екен. Көлемді мәліметтерді қолданатын бұл жоба тұрғындар мен бизнес өкілдерінің түрлі қауіп қатерлерге дайын болуына мүмкіндік береді. Мен табиғат апаттарының салдарын жеңілдеткім келеді. Федералды агенттік карталарындағы барлық деректер болашақты болжауға мүмкіндік бермейді. Біздің стартаптағы су тасқыны моделі жедел әрекет ету құралы ретінде ойластырылған. Маған осынысымен ұнайды, дейді Фьюгейт. Жаңа жүйе табиғат апаттарына дейін бірнеше сценарийді қарастырып, қай саланың қандай жағдайда сыр берерін анықтайды. Жасанды интеллектіні қолдану түрлі дүдамал жорамалдардың жолын кеседі. Модель жауын-шашын мөлшерін анықтап, су басу қаупін ескертумен шектелмей, белгілі бір аумақта су деңгейі 1-1,5 метр аралығында көтерілерін, ал енді бір ауданда 6 метрге дейін көтерілу ықтималдығын болжайды. Бұл жоба қай аумақтарда жағдайдың қиын боларын күні бұрын анықтауға мүмкіндік береді. Сонда ғана дұрыс шешім қабылдауға жауапты адамдар ақпаратты күтумен уақытын босқа өткізбесе де, деп жазады автор.